Елордада ЛРТ құрылысы қайта жанданат. Оған 3000-ға жоқ жұмысшы жұмылдырылады. Мұны City Transportation Systems жауапкершілігі шектеулі серіктестігі төрағасының орынбасары мәлімдеді. Темірхан Меңдіғалиевтің айтуынша, жер үсті метросының құрылысына Қытай мамандары да атсалысады. Келер жылдың соңына дейін 18 станцияның 8-і іске қосылып, 5 метрополитен пойызы сынақтан өтеді. Вагондарға жүктеліп, оның жарамдылығы тексерілет. Жоспарға сәйкес, ол 2025 жылдың жаз маусымында ел игілігіне берілуге тиіс. До 15 мая мы 15 мамырға дейін Қытай Халық Республикасынан 190-ға жуық маман мен 250-ден астам жергілікті жұмысы жұмылдырылады. Ал 15 мамырдан кейін Қытайдан тағы 113 адамды Астанаға алдыратын боламыз. Учаскеде барлығы 3000-ға жуық адам жұмыс істейтін болады. Биыл 52,4 миллиард теңге бөлінді. 42 айында тағы 50 миллиардтай бөлінеді деп жоспарланған.